Президент тапсырмасымен елімізге инвестиция тартудың ұлттық инфрақұрылым жоспары жасалынуда. Ал аймаққа жеке инвестиция тарту әкімдердің ең басты міндетінің бірі болу керек. Жалпы барлық мемлекеттік орган елімізге мейлінше көбірек инвестиция тартуға баса мән беруге тиіс. Экономикаға қаржы құюға дайын азаматтарға өңірлерде қандай қолдау бар? Билік инвесторлармен етене жұмыс жасай алуда ма? Мұны білу үшін Түркістан облысына арнайы бағыт алдық. Ішкі және сыртқы инвестицияны арттыру мақсатында Түркістан облысында былтыр осы индустриалды парктің құрылысы басталды. Өңір экономикасына қаржы құйып, жаңа жұмыс орындарын ашуға әзір инвесторларға бұл жерде дайын ғимараттар беріледі. Тіпті қазірдің өзінде бұл жерде жұмыс істеп жатқан отандық компаниялар бар. Асланбек мырза, қайырлы күн. Есімім Қуандық, 24 кезет телеарнасынан боламыз. Қош келдіңіздер. Есім Асланбек. Тамаша. Асланбек мырза, енді осы алып жоба туралы бізге өзіңіз айтып берсеңіз. Құрылысы қашан басталып еді? Бұл жердің жалпы инвесторлар үшін артықшылығы қандай болмақ? Президентіміздің тапсырмасына сәйкес, облыс әкімінің қолдауымен өңірімізде өндірістік парк құрылуда. Өндірістік парк 30 гектар жерден орналасқан және 42 ғимараттан тұрады. Құрылыс кезең-кезеңмен жүзеге асып келеді. Бірінші этапта 10 ғимараттың құрылысы басталған және бүгінгі таңда 4-еуі аяқталып қолданысқа беріліп отыр. Барлығы бұл жерде осындай сонда 42 ғимарат орналасады ғой, бұл осы парктің аумағында. Барлығы 42 ғимарат орналасады. Бұл жақта жоба толығымен іске асқан кезде 300 кәсіпорынға жұмыс берілетін болады. 1200-ден аса жаңа жұмыс орындары ашылу көзделуде. Ниязалы мырза, енді инвестор ретінде осы индустриалды паркті таңдауыңызға не себеп болды? Ең біріншіден мемлекет тарапынан 3000 квадрат производственный помещениені өз қаражаттарына салып, бізге бөліп беруге, бөліп төлеуге возможность жасап берді. Сол себептен осы жерді таңдалды, осы жерге келіп, өзіміздің заводымызды аштық. Біздің завод Қазақстандағы бірінші завод жаңбырлату, суару системаларын шығаратын. Қазақстанда басқа баламасы жоқ қой бұндай? Бұндай завод баламасы жоқ. Біз толық циклды 75%-ын қазір отандық өнім, отандық материалдан осы Қазақстанда жасап шығарып жатырмыз. Қазіргі таңда біздің завод 1000 машина жылына шығаруға мүмкіндігі бар. И сол 1000 машинаны шығаруға қазір ұмтылып жатыр. Қазіргі таңда 23-тен қазіргі бірінші кварталы болып жатыр ғой, 24-тен. Осы кездің өзінде бір 60-70 машинаны шығарып, уже полияларда монтаждау жұмыстарын бастап кеттік қазір. Енді басқа компанияларға, шетелдік компаниялардан біздің ерекшелігімізге келетін болса, ең бірінші біз жобалау, жаңа өндіру, монтаждау барлық жұмысты біз өзіміз жасаймыз. Жаңа енді технология деп айтып өттіңіз ғой, мына мен көріп тұрған жаңағы мынау лазерлі станоктар ғой, роботтар, бұлар қайдан әкелінді? Бұл Яскава деген япониялық роботтар. Өздігімен дәнекерлейді ғой? Иә, өздігімен автоматтандырылып дәнекерлейді. Получается, бізде адами факторларды біз исключаем полностью. Каждый стыгымыз, жаңа сваркалы стыгымыз роботтан өтеді. Бөлінген инвестицияға тоқталайықшы, қанша қаржы құйдыңыз осы жобаға? Қазіргі таңда біздің бірінші екінші кезеңді біз толықтай бітіріп жұмыс істеп жатыр. Бірінші екінші кезеңде қазіргі таңда 4 миллиард қаржы құйдық өз қаражатымызды. Қазір үшінші кезеңін бастап кеттік. Үшінші кезеңінде трактор құрастырумен жаңағы гальванизация, мырыштау цехын қояйын деп отырық, литейный цех қояйын деп отырық, жаңағы чугундарды құйғанға. Оны қосатын болсақ, ол жаққа тағы дополнительно 7 миллиард ақша құямыз деп отыр. Осы кәсіпорында жұмыс істеп жатқан адамдардың жалпы саны және орташа жалақы көлеміне тоқталсақ? Бізде қазіргі таңда бір сменде 72 адам, 72 адам. Екінші сменді қазір дайындап жатыр. 100 болады. Екінші сменде қазіргі таңда 100 адам жұмыс істеп жатыр деп айтсақ болады. Орташа жалақысы 300 мың теңгеден 400 мың теңгеге дейін. Бұл қолына алатын ақшалар. Бұл жерге қажетті инфрақұрылымның барлығы тартылған, яғни кәсіпкерге қосымша жаңағы шығындар бұл жерде қарастырылмаған ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Бұл өндірістік парктің бірінші артықшылықтары бар. Біріншіден инфрақұрылым толығымен кіргізілген болады. Ол электр энергия, газ, су. Газға дейін бар ғой. Газға дейін болады. Қосымша ішкі және сыртқы асфальт жолдары да жүргізілген болады. Кәсіпкерлерге бұл ғимараттар жалға берілетін болады. Жалақысы
нарықтан төмен болып келеді және болашақта осы ғимараттарды инвесторлар сатып алуға да мүмкіндіктері бар. Нұржан Сарбайұлы, енді осы кәсіпорынның қуаттылығы қанша, жаңағы жиһаз түрі жасалынады осы цехта? Біздің кәсіпорын 2023 жылы құрылды. Біздің инвестициялық сомамыз 2,3 миллиард теңгені құрап отыр. Біз жылына 200 мыңдай мебель шығарамыз. Егер санап қарасақ, 600 комплекттей орындық пен парта шығарамыз. Бізде екі смена жұмыс ауысып жұмыс жасайды. Жұмыс адам саны 50 шақты адам жұмыс жасайды бізде. Енді комплект деген кезде бұл жерде жаңағы оқушылардың отыратын орындығы, сабақ қарайтын жаңағы үстел ғой. Иә, мен өзіңіз көрсетіп көрсетсем болады. Иә. Мұнда мына осындай орындықтар жасалынады. Мынау бізде парталар. Парталар. Мына өзіңіз қасы көргенде мен темірмен жасалынады. Осы бетіне LDS-ке қойылады. Сосын орындықтар жасалынады. Иә. Бұның барлығы осы цехта шығады. Осы цехта шығады, иә. Иә. Енді осындай кәсіпорынды ашу үшін өзіңіз жекелеген қанша енді инвестиция құю қажет болды? Бұл жерде жекелеген инвестиция өз тарапымыздан сомасы 2,3 миллиард теңгедей болып тұр. Бірақ біз бұл ғана тоқтап қалмаймыз. Қазір мынау біз металл каркасын темір шығарып жатырмыз. Бірақ келешекте бізде LDSP және де тағым екі браунфилд здание соғылады. Сіз индустриалды аймақта жұмыс істеулеріңіздің қандай да бір артықшылықтары бар ма? Бізде артықшылықтар бар. Себебі бізде мемлекеттен, әсіресе Түркістан қаласы, Түркістан облысы әкімшілік тарапынан осы қазір өздеріңіз көріп тұрғандай осы ғимаратты Түркістан аймақта бізге Түркістан облысы әкімшілік тарапынан бөлініп берілді. Өте ыңғайлы, дайын ғимарат берілді. 2400 ғимарат бұл жерде. Және де бұл жерге инфраструктура полный кіргізілді. Су, свет, газ барлығы кіргізілді. И және де жеңілдетілген бағамен беріліп жатыр. Бізге ол өте ыңғайлы. Себебі біз басынан бастап жер алып, ол жерге ғимарат соғып, уақыт кетірмеуге тырыстық. Сол үшін бізге көмек өте күшті болды. Аймақта тігін өнеркәсібін дамыту қолға алынған. Болашақта бұл фабрикада балаларға арналған мектеп формасы, спорттық киімдер, шұлық тігіледі. Қазір қажетті қондырғылардың барлығы жеткізіліп, кәсіпорынды шикізатпен қамтамасыз ету бойынша келіссөздер аяқталған. Индустриалды аймақ мүмкіндіктері өте жоғары, өте тиімді. Және инфраструктураларымен қамтып береміз. Оның ішінде су, свет, газдың тарифін төмен нарықта беріледі. Оның ішінде жаңағы айтып өтсек, индустриалды аймақтарымыздың орналасқан локациясы өте ыңғайлы жағдайда. Соның ішіндегі қазіргі шұлық цехіміздің өздеріңіз көріп отырсыздар. Күніне 32 мың дана шығарады. Екі ауысымда жұмыс жасап, 30 адамды жұмыспен қамтып отыр. 972 миллиард теңге бізге негізгі капиталға құйылған инвестиция құйылды 23 жылдың қорытындысымен. Ол алдыңғы жылға қарағанда 126.1%-ға жоғары. Одан бөлек, мысалы, мына күні президентіміз айтқандай, бізде тікелей шетелдік инвестициялар бар. Барлық мамандар әр жоба бойынша, әр аудан бойынша, бізде облыс бойынша бекітілген жауапты тұлғалар бар. Олар 24-7 деп айтсам, ол өтірік болмас. Сол кісілермен, инвесторлармен күнде хабарда болады. Солардың мұң-мұқтажын, қай жерде көмектесу керек, барлығы бойынша солармен күнде контакты деп отырды. Инвестиция ел экономикасын еселей түседі. Былтыр елде шетелдік компаниялардың қатысуымен 47 жоба жүзеге асырылған. Мақсат – шикізаттық емес секторға құйылатын инвестиция көлемін арттыра түсу. 23 жылдың бірінші жарты жылдың қорытысы бойынша тікелей шетел инвестицияның саны 4,1 миллиард ақш доллардан асты. Бұл дегеніміз, оның ішінде 1,1 миллиард долларға жуық шетелдік қатысумен 47 жоба іске асырылды. 2005 жылдан бастап осы қазіргі таңға дейін жалпы тау-кен өнеркәсібі бірінші орында болып келеді инвестиция бағыты бойынша. Бұл дегеніміз бүкіл тікелей шетел инвестицияның 35,3%-ын құрайды. Келесі ретте ол уже кәсіптік, ғылыми және техникалық қызмет, ол 22,6%-ды қамтиды. Одан кейін бізде сауда, өңдеу өнеркәсібі 15%, сауда 11,5%, және де басқа салалар. Қазір жаңарту энергетика инвестициясы басым көтеріліп жатыр. Біздің болжамымыз бойынша осы жақында осы сала топ 5-3 саланың ішіне кіреді. Құрылыс
Отандық кәсіпкерлеріміздің жеке өз қаражатына зауыт салып, қазақстандық өнім шығарып жатқаны қуантады. Бұған Түркістан облысында куә болдық. Ал жергілікті атқамінерлер инвесторларға жан-жақты қолдау көрсетуде. Президенттің алға қойған тапсырмасы да осы: бизнес өкілдерімен тиімді диалог құрып, одан нақты нәтиже шығару. Әсіресе өңірлерде өндіру саласындағы жобаларды арттыру керек. Бұл еліміздің жаңа инвестициялық кезеңінің басты алғышарты.